Қазірдан да армияны даттау тренд. И бұл трендті мына мансиктер өмірде қиындық түк көрмеген, психологиясы әлсіз, и соткамен өскен 18 жасар жасөспірімдермен оның аналары шығарып отыр. Я көріп жатырмын, естіп жатырмын, түсінемін, армия керемет емес, ойдағыдай. Министр жоқ емес, министр бар. Но, бірақ қорғаныс министрі, оның басшылары, замдары жайдан жай қарап отқан жоқ қой барлығына. Жұмыстар істеп жатыр, жақсартып жатыр, өзгертіп жатыр. Журналистердің алдарында шығып, айтып барлығын түсіндіріп жатыр. Бұл бір күнде шешілетін зат емес қой, шипасекке эррайным. Жоқ, серьезно, өздерің ути-пути деп тәрбиелейсіңдер да балаларыңда. Потом жалуйтесь, ренжейсіңдер. Армия сендерге садик емес қой. Армия баланы еркекке айналдыратын, намысын тіктейтін, отан қалай қорғауды, қолына қалай қару алуды үйрететін жер. Әркім білген істейтін жер емес, тәртіпке бағынатын жер ол. Шипасекке эррайным. Одан бөлек армияны впредь олай критиковать етпей қойыңыздар. Ертең не дай бог, Құдай сақтасын, соғыс басталып, басымызға күн туса, сендер бірінші болып шығасыңдар. Ойбай, ер азаматтарымыз қайда біздің деп. Елімізді қорғайтын, шипасекке эррайным. Дұрыс па менікі, жоқ әлде бұрыс па? Так что, армиядан повестка келді ма, қашпаңдар, барыңдар. Ол сендердің міндеттерің.